Қазақ елінде өткен президент сайлауын Шанхай ынтымақтастық ұйымының атынан 13 бақылаушы қадағалан болатын. Аталған ұйымның бас хатшысы әрі миссия жетекшісі Мұратбек Иманалиев сайлау жөніндегі қорытынды ойын мемлекеттік телеарналарға берген сұхбатында айтып берді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы сайлау барысын бірден 3 қалада – Астана, Алматы және Қарағандыда бақылап отырды. Байқаушылар 31 сайлау учаскесін аралап, оның әділ әрі ашық өткендігіне көз жеткізіпті. Қазақстандағы сайлау аса бір ұйымдасқан түрде өтті. Тіпті сайлау учаскелері ашылмай тұрып, дауыс беруге келген сайлаушыларды да көрдік. Бұл қазақстандықтардың азаматтық сана сезімінің жоғары екендігін көрсетеді. Сайлаушылардың дауысын санау барысында жіті бақыладық. Өрескел заң бұзушылық тіркелген жоқ.